Өз өнерімізді өз ұлтымыз қадірлемесе, қастерлемесе, шет елден басқа ұлт келіп бізді ешқашанда біздің өнерімізді көтермейді, қадірлемейді, қастерлемейді. Сүрешілер үшілшесінде оқып жүргенде жасаған мынау пышағым менің. Мейірхан, мұғаліміз олды Мейірхан деген аға. Сол кісі маған мынадай металдың сынығын кесіп берді де, барып пышақтың жүзін жасап кел деді. Сонда, егер осыдан жүзі шығара алмасаң, онда сен ұстап болмайсың деді. Ай, сол бір әлектенгенім бар. Отты жағып, осы арырам, берірам сөйтіп, осы шығарғаным бар. Шығарып алып кеп, содан осы сүйектен салып, сол кісі үйреткен ең алғашында Мейірхан аға. Осы пышақ қалай жасауды, қазақтың кездіктері қандай болатын бәрі сол кісіден басталды, сол кісінің үйретуінен. Мынау мен Әлімбай атам зергер болған кісі. Осы кісіден басталды, осы зергерліктің бәрі. Өйткені осы кісінің жасаған бұйымдарын көрдім, сезіндім. Содан бастап осы кісі менің жүрегіме, осы бойыма осы өнерді құйып кеткен осы кісіден. Оның ішінде зергерлігіне бостан-босқа адамға қонбайды дейді, ол нағашысында бір болуы мүмкін. Немесе ол арғаталарында болуы мүмкін деген сияқты. Менде мақтанышпен айтатын осы атам Әлімбай зергер болған кісі. Кейде үйде қонақ келгенде, бала кезімде есімде алюминийден білезік соғып беретінмін. 7-8 жасар баламын, соны білезік жасап берсем, соған мәз болатын. Қазір ойлап тұрсаң, енді қызықты. Зергерлікке деген сол, бірақ мен әрине суретші болам деген арманым еді негізі. Алматыда суретшілер үшесіне барған кезде, оқуға тапсырған кезде, сол жерде металды көркемді өңдеу зергерлік бөлімі бар екен де, сол бөлімге көңілім ауды да кетті. Мені өзімді сонау 90 жылдар ең алғаш осы тәуелсіздік алып, енді өсіп келе жатқан кезде, сонау 89 жылы біз оқу орнын бітірдік, Алматыда Гоголь атындағы көркемсурет училищесін. 2-3 жігіт жиналып, Алматыдағы дизайнерлер одағына жұмысқа барып кіріп, сол жерде шеберхана аштық. Сол шеберханамызды 89 жылы ең алғашқы бастаушылардың бірі десек те болады осы Қазақстандағы. Күнде жасаған заттарымызды күнде сатылып кете беретін. Сонау Москвадан, Ленинградтан бізге чемодандармен келіп жасаған заттарымыздың бәрін сатып алып кетіп отыратын. Айына бір рет келеді, қомақ-қомақ ақша тастап кетеді. Бірақ енді ол ақша әрине көпке жетпейтін. Өте көп жаңағындай үй сатып алуға да жетпейтін. Бірақ бала шағамызды бағуға, күнделікті тұрмысымызға жеткілікті құрал сайман алуға пәтерім де болған жоқ. Пәтерден пәтерде жүріп, бірақ құрал сайманнан ақша аяған жоқпын. Бәрлік ақшамды, тапқан таянғанымды құрал сайманға салдым. Осы материалдарға тастар жинадым. Сол кезде жолдастарымда қалжыңдап айтатын, Берік, сен адам емессің, сен роботсың деп. Өйткені сен тоқтаусыз жұмыс істейсің деген сияқты. Күніне мен 15-20 сақина жасап қоятын. Ал жанында жігіттер, кейбір жігіттер күніне бір сақинаны отырады. Мен айтам, бұлай болмайды жұмыс істеуге. Бұл ешқашан сен ешқайында жете алмайсың жетістікке. Әрине бір творчестволық шығармашылық бір немен жетуі мүмкін, бірақ сен өсуің керек, өнуің керек, жағдайың жасауың керек. Сондықтан бұған шаршамай күні-түні маңдай терін ағызып тұрып жұмыс істеу керек деп жан жағыммен мен арпалысып жүретін өзім жолдастарыммен. Одан енді әрине жаман болған жоқпын. Менің сөзімді оққан жігіттер де жаман емес, бәрі жақсы, жағдайлары қазір қарап тұрса. Ал енді кейін мені орталық музейге жұмысқа шақырды, рестораторлық. Содан үкіметтің, мемлекеттің жұмысына да кірісіп кеттік. Таңертең 9-да жұмысқа келесің, мемлекеттің реставрациялық жұмыспен айналысамыз, бүгін шүгесіне дейін зерттейміз. Ең алғашқы жаңа білезіктердің ғана қалай жасалғанын деп ойлап қарасақ, біз оқыған кезде біз іштеңге былай қарап тұрсақ, үйренгеніміз өте шамалы екен, көп. Енді сол кезде мұғалімдер де айтатын бізге, сендер зергерлікті қазір оқып жатсыңдар, бірақ бәрібір сендер зергер болмайсыңдар дейтін. Өйткені біздің алдымызда қаншама ұрпақ мамандықты бітірген, бірақ ешқайсысы зергер болмаған. Бәрі лозунг жазып кеткен, оформительский жұмыстармен айналысып кеткен, жасасын
КПСС жасасын СССР барлық елдердің пролетарлар бірігіңдер деген сияқты жазулар, жазу өзі бір мода болды ғой сол кезде. Ақша болды, компьютер жоқ ол кезде. Қолмен жазып қып-қызыл мақталарға зубный пастамен жазсаң, бәленбай ақша төлейтін көше-көшенің бәріне ілетін. Сонымен айналысады да, әрине қолөнермен кім айналысады? Өйткені ол керек емес нәрсе болды. Халық өте сұраныс болған жоқ. Сондықтан сұраныс неге бар, соған қарай халық ауып кете береді. Бірақ солардың, сол мұғалімдердің сөзі болды ма, бірақ мен сол бір жазуды жазбай да кеттім сол кезде. Жазбай осы ергелікпен айналысып кеттім. Және осы тәуелсіздік алғаннан кейін де емін еркін заман болды ғой. Не істесең де, не қылсаң да еркіншілік болды да, мына тәуелсіздік дегеннің ең құндысы осы да деп ойлаймын да. Өйткені басыңда ойларыңды ары қарай арманыңды бәрін іске асыруға өте үлкен жол ашылды. Өзімнің туған жерім Жамбыл облысы Мерке ауданы Қызылсай деген кішігірім ғана ауыл, қазақы ауыл, егемендік алып, тәуелсіздікке қол жеткізіп, сол кезде бірінші инаугурация болатын болды. Осы 5-6 күн қалғанда бізге дизайнерлердің төрағасы Тимур Сүлейменов ағамыз келіп, тез арада осындай белдік жасау керек үлкен кісіге. Инаугурация болады, соның беліне тағу керек, арқасына шапан жауып деп. Содан біз бел шешіп кірісіп кеттік, тез несін жасадық, нобайын жасап, сол 5-6 күннің ішінде белдікті дайындап шығардық, жігіттер бәріміз бірігіп. Сол енді ылғи мақтанышпен айтып отырамын, осы жігіттердің еңбегі, сол кезде біз бәріміз ұйықтамай, күн түн тұрмай, сол инаугурация болған кезде елбасының беліне тағылып, қазір енді барлық жерде оның фотолары бар, енді ол белдігіміз Алматы орталық музейдің ең төрінде, сөресінде несінде тұр, халыққа көрсетіліп, сол енді мақтанышпен айтамыз. Әрине өте көп заттарымды елбасы қолымен, өз қолымен келіп жатқан бізге қонақтарға басқа елдің елбасыларының қаншасына сыйланды, оның да бір соңғы кездерде әлеуметтік желілерде көп шығып жүрген Иордания патшасының патшайымы Дәрәния ханымға сыйланған менің зергерлік бұйымдарым бойтұмар, бесбілезік сырғасы, бойтұмарды Дәрәния ханым бір жылдай өзінің инстаграмасындағы профиліне қойып қойды. Соны елдің бәрі көретті, бұл қазақтық емес пе деген сияқты. Иә, қазақтық, бірақ кейде айтасың, басқа елдің адамдары біздің өнерімізді бағалап, тағып жүреді. Үлкен қабылдауларға тағады. Неге өзіміздің қыздарымыз тақпасқа деген сияқты. Ол бір өте бір мен үшін өте бір жақсы жарнама да болды. Және халқымыздың қыз-келіншектер үшін де бір қозғау салды. Мектеп ашсам деген арман, музей құрып жатырмын өзім жеке. Сол музейімді құрсам, көбінесе жазушыларымыз бар, өнер адамдары бар. Негізі өмірден өткеннен кейін барып музейлер құрылады ғой енді. Негізі бізде тарихи мемориалдық музейлер болады ғой, Мұхтар әуезов музейі, Совет Құқан музейі деген сияқты. Мен енді ойлаймын, енді мен өте көп жинаған коллекцияларым бар, этнографиялық бұйымдарым бар. Және өзімнің сонау ертеден тықпаштап өзім ұнайтын заттарды осыны болашақ ұрпаққа қалдырайын. Әрине бәрін сата берсең ертең менің ұрпағым бұл заттарды қайдан іздеп табады деген сияқты. Сондықтан сол заттарды тықпаштап тығып, солардың бәрін музейге айландырып, музей ашсам, сол музейдің айналасынан жас жеткіншектерді осы зергерлік өнерге, қолөнерге дайындайтын мектеп ашсам деген армандарым бар. Ұлттық құндылықтарға бұл біздің мәдениетіміз жатады. Осы әрбір тұтынған сонау ата бабаларымыз тұтынып кеткен бұйымдарымыз, мына басына киген сәукелесі немесе бойына таққан бойтұмары, оның бәрі өте құнды. Соны ата бабаларымыз ойламаған шығар соныларды жасап жатқан кезде. Осы кейін өте құнды зат болады да, халқым мені осы жиналып, осы қызықтап қарайды деп. Ешкім ойлаған жоқ ол кезде. Ол да әрине ол кезде бала шағасын бағу үшін зергерлер бай манаптардың солардың тапсырыстарын орындады. Бірақ олар өте қазір құнды болып, біздің
құндылықтарымызға кіріп отыр, мысалы, сол бір тұтынған бұйымдар. Біз солардың ары қарай соның өшпеуін жалғастырушымыз, солардың құрып кетпеуін. Бірақ әрине оны өте қадірлеу керек, қастерлеу керек, әрбір жасқа соның құндылығын жеткізе білу керек. Негізімен таза күміспен жұмыс істеген жақсы көрем. Кейде кісілер келеді, алтындарын арқалап, алтыннан істеп көрсетеді. Мен қалжыңдаймын, жоқ, алтыннан істемеймін. Неге істемейсіз дейді? Мен айтамын, алтын жүрген жерде шайтан жүреді дейді. Бірінші адам өзін бірінші ойын тазалау керек. Сіз қазір ойлап тұрған шығарсыз, мына алтынымды берейін бе, бермейін бе, берсем осы бірдеңке қосып қоятын шығар, немесе араластырып басқа бірдеңкеден жасап беретін шығар деп, солай ойлап тұрмын дейді. Көрдіңіз ба? Алтын жүрген жерде шайтан жүреді. Сондықтан мен алтыннан жұмыс істемеймін. Күміс ол өзіне адам тартып тұрады. Жылылығы. Бұл мысалы металл болмаса, металл ғана емес, бұл жып-жылы металл. Қарасаңызшы өзі, міне. Және мысалы күмісті және стальді қоямын да, қараңызшы қайсы суық дейді. Иә, мына бір сталь суық, өзі мысалы жылтырап тұрғанмен дейді. Ал енді күміс ол жып-жылы өзіне тартып тұрады. Біздің 90% ақ тас салады екен, қазақтардың заттары бәрі қайсысын қарасаңыз. Сондықтан мен сонау бала жас кезімнен аққа өзім ғашық болғанымда сол өте таза мөлдіреп тұрады, күн тәріздес, өзі қызғылт, неше түрлі түстерді құбылтады жаңағы. Және бұл өзі мұсылманның өзі тасы болып саналады, өзі тек қана қазақтың ғана емес, мұсылман әлемінде. Мысалы араб мемлекеттерінде көп барамын, сонда біздің ақықтарға көп қызығады. О, ақық, ақық деп жаңағы. Сонау 15-ші ғасырдың заттары, мына шамдар мысалы, мына алтынмен, күміспен жасалған, сонау моғол кездеріндегі заттар ғой мына. Мына сандықта, сандықшада, мына тақиялардың өзі мысалы, мына сонау 19-ші ғасырда қыздарымыз киген, музейімдегі ең құнды, ешқашан ешқандай баға сатылмайтын заттың бірі десем болады. Сәукеле, өйткені мен сәукелені өзімнің тұңғыш үлкен қызым Әнел тұрмысқа шыққанда жасаған сәукелем. Сол ертеде қазақтар бар жиған тергенін осы қызын ұзатқанда көрсеткен екен. Өте бір тәрбиелік мәні жақсы бір қызмет атқарды деп ойлаймын.